Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Студиямыздың қадірлі меймандарымен таныс болыңыздар. Халықаралық ақпараттық технологиялар университеті коммерциялық дирекциясының бас маманы Сандуғаш Қалжанқызы. Ыбырай Алтынсарин атындағы Алматыдағы нөмірі 159-ші гимназияның информатика пәнінің мұғалімі Ақманет Асанқызы және осы мектептің оқушылары 11-ші Б сынып оқушысы Айдар Алмасұлы, 10-ші Э сынып оқушысы Асылбек Әсетұлы. Қош көрдік өздеріңізді. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер ме? Қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Жуырда ғана мектеп оқушыларының арасында 4-ші рет республикалық Рабакон сайысы өтті. Бұл сайыс жайында кеңірек айтып өтсеңіздер. Сандуғаш ханым, дәл осы Рабакон сайысы жайында көпшілік біле бермейді. Әрине, қайырлы таң, Қазақстан. Халықаралық технологиялар университеті 2012 жылдан бері әлемдік EBU Рабакон чемпионатына қатыса отырып, қазіргі кезде Қазақстандағы робототехника бойынша компетенция орталығына айналып отыр. Яғни біз осы робототехника бойынша чемпионат 2015 жылдан бері ұйымдастырып келеміз. 2015-2017 жылдар аралығында робототехниканың чемпионат Алматы қаласының және Алматы облысының 15 мектептерінің арасында өтсе, 2018 жылы Астана, Талдықорған, Павлодар, Қарағанды сияқты қалалардың қатысуымен тұңғыш рет республикалық деңгейде өтті. Республикалық чемпионатқа 30 команда қатысқан болатын. Бұл робототехника чемпионаты негізінен жастарды, талантты жастарды, білімді мектеп оқушыларын электроникаға, механикаға және осы робот құрастыруға қызығушылығын арттыру мақсатында өткізіледі. Міне бүгін сіздермен бірге қатысушыларымыз 159-ші мектептің келіп отыр. Енді бұлтыр Ақманет, сіздің шәкірттеріңіз осы Рабакон сайысында бас жүлдеге ие болған екен, құттықтаймыз. Ал биыл 4-ші орынға табан тірепсіздер. Биыл бәсекелестік жоғары болды ғой, деме соған қарағанда. Өткен жылы бізде тек 15 команда болды, ал биыл 30 команда. Сонымен қоса турнир ол республикалық деңгейде өтті. Соған байланысты қарсыластарымыз көбейіп, бірақ келесі жылы жүлделі орын аламыз деген сенімдеміз. Бас жүлдені аламыз ғой, жігіттер. Енді өздеріңіз құрастырған роботтарды алып келіпсіздер. Бұлардың ерекшелігі қандай, қандай функциялары бар? Жалпы бізде екі роботымыз бар. Біріншісі ол механикалық робот, екіншісі автоматты түрде жұмыс істейтін робот. Механикалық роботты біз кез келген смартфоннан басқара аламыз. Қазір жүкті көтере ала ма бұл робот? Иә, көтере алады. Қозғалыс үшін біз 2-12 вольттық моторды қолдандық. Және осы жүйені бәрін басқаратын ол Arduino деген микроконтроллерді біз қолданамыз осы жерде. Және осы жүкті көтеретін, таситын пневматикада жұмыс істейді. Әрекелді. Мына роботтың да жалпы атқаратын функциясы сондай ғой? Иә, ол енді оның арнайы алаңы бар. Ол тек қана өзі қара жолақпен жүреді. Оған біз арнайы осыған дайындап, осы Рабаконның алдында біз арнайы программалық код жасамыз. Сол Рабаконда өзінің алаңы бар, өзінің осы қара жолақпен жүретін, осындай цилиндрді көтеріп, өзі программалық кодпен жұмыс істейді. Ал енді үшінші роботқа тоқтала кетсеңіз, бұл не нәрсе? Қандай ерекшелігі бар? Біздің роботтарымыз пневматикада жұмыс істегендіктен бізге әрқашан ауамен толтыру керек. Бұл компрессор. Бұл компрессор. Осы ауамен толтыру үшін біз компрессорды қолданамыз. Бәрекелді, тамаша. Ал оқушылар тағы қандай жетістіктермен қуантты, Сандуғаш ханым? Осы робототехникадан чемпионат негізінен көптеген жаңағы мүмкіндіктер береді жас балаларға. Лего және Arduino платформасы негізінде осылай өз қолдарымен құрастырылған роботтарды меңгере отырып, балалардың таланттары және электроника деген қызығушылықты артады. Және осы ерекше айта кететініміз біздің чемпионаттың қатысушы ретінде осы Назарбаев зияткерлік мектебінің 12-ші сынып оқушысы Иван Крипак Қазақстанның өнер тапқышы ретінде 100 есім жобасының жеңімпазы атанған болатын. Және кеше ғана өткен жастар жылының ашылуында елбасы алдында сөз сөйледі, баяндама жасады. Одан бөлек Назарбаев зияткерлік мектебі бізге жыл сайын қатысушымыз, олар Қазақстанның атынан EBU Рабакон жобасына қатысып, әлемдік
157 мемлекеттің арасында 8-ші орын алған болатын оқушылар арасында. Бұл керемет. Енді Айдар мен Асылбектен сұрағым келіп отыр. Мына роботтарды енді құрастырып шықтыңыздар. Бөлшектерін қайдан алдыңыздар? Өздеріңізде жасаған дүниелер бар шығар, таза өз қолыңыздан, өз қолыңыздан шыққан, иә? Айта отырсаңыздар кеңірек. Көптеген бөлшектерді біз шетелден заказ бердік. Бірақ жартысы біздің Алматыда сатып алуға болады. Ал кейбір бөлшектерін біз 3D принтерде басып шықтық. Бәрекелді. Мен үшін керек осындай оқушылардың барын көріп, қуанып, тамсанып, таңғалып отырмын. Расында да болашағынан мол үміт күтіретін жастарымыз мінекей. Иә, робот айналысымен қай кезден бастап айналысып келе жатыр екен? Соны сұрай кетейік. Сөзіңіз аузыңызда. Жалпы 8-ші, 7-ші сыныптардан бастап бірінші Лего, Лего платформасында роботтар құрастырамыз. Енді осы 9-ші сыныптан бастап, 2 жыл бұрын бірінші рет осы Робоконға қатысып, бірінші 8-ші орын ұтып алдық, сосын бас жүлде, енді соңғы жылы 4-ші орынға, бірақ осы республика деңгейінде болғандықтан біз өкінбейміз. Келесі жылы 150 орынға ие болатынымызды. Бас жүлдеге жетулеріңізге тілектеспіз. Бас жүлдеге жетеміз, иә. Жалпы осы Робокон сайысы деп отырмыз, иә. Робокон робот құрастыруға тәрбиелейтін, баптайтын адамды сіздердің тілдеріңізде ментор деп атайды екен, иә. Біздің елімізде бұндай мамандар тапшы емес пе? Осы жыл біздің IT университет осы жылда көп еңбек етіп келе жатыр. Себебі Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі бекіткен алғашқы осы Қазақстандағы робототехника бойынша оқу бағдарламасы құрастырылған болатын. Сол арқылы өрлеу орталығында 80-нен астам маман біліктіліктен өтіп, ары қарай республика бойынша 2,5 мыңнан мұғалімді оқытты. Робототехника курстары бойынша. Және олар өз кезегінде мектептерде оқушыларды оқытады. Және тағы айта кететін тұс, осы біздің робототехника чемпионатының 4 жыл бойы ұйымдастырылуына бас демеушілік көрсетіп отырған ол халықаралық Шеврон компаниясы. Жаңа сіздер сұрап жатсыздар ғой, балалар бөлшектерді өздеріңіз құрастырыңыздар деп. Біз қатысушы мектептерге тегін грант бөлеміз, ақшалай грант береміз. Сол негізінде олар өздеріне Лего Ардуино бөлшектерін сатып алады алдын ала. Және қатысушыларға осындай жеңілдіктер қарастырылған. Жақсы. Айдар, жалпы Робокон сайысы сіздерге не берді? Жалпы осы робототехника саласында роботтарды құрастыруда өте көп білім әкелді. Болашақта бұл бізге өте пайдалы болады деп ойлаймын. Және былтыр біз ұтып алған бас жүлде алғандықтан бізге IT университетіне грант берілді. Және Сандуғаш шапай айтқандай бізге өте көп мүмкіндік береді. Жақсы, енді оқушылар арасындағы 4-ші Робокон сайысы өтті жуырда ғана. Алдағы уақытта біздің білуімізше енді студенттер арасында осындай үлкен дода өтпекші екен, айта отырсаңыздар. Дұрыс айтасыз, осы робототехника саласына тек қана оқушылардың емес, студенттердің де қызығушылығының артуына байланысты бізде тұңғыш рет республика деңгейінде ол да студенттер арасында IT Робокон 2019 деген жоба өткелі отыр. 15-ші ақпанда Халық Арена базасында өтеді. Бұл жерде бізге демеушілік қолдау көрсеткен Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы қорына алғысымызды білдіреміз. 15 үздік команда, Қазақстан бойынша 15 үздік команда қатысады. Олар өздері осы ойын алаңында бақсына сатын болады. Шын мықты жеңіске жетсін деген тілегімізді білдіреміз. Енді Ақманет ханымға сауал қойғым келіп отыр. Сіздердің мектептеріңізді енді Айдар биыл бітіріп кетеді. Түлеп ұшады. Асылбек болса, ендігі жылы 11-ші сыныпты тамамдайды. Ал бұл жігіттердің ізін басып, ары қарай жалғастырып әкететін шәкірттеріңіз бар ма төменгі сыныптарда? Әрине, иә, бар. Өйткені осы робототехника үйірмесі бізде негізі 5-ші сыныптан басталады. 5-ші сыныптан 8-ші сыныпқа дейін біз оларға Лего, Майнстром, Сайветри жиынтағымен үйретеміз. Ал 10-11 сыныптарда міне осы оқушылар сияқты оларға біз Ардуиноның негізінде осындай роботтарды жасауға үйретесіздер. Жалпы енді робототехникамен айналысамын деген баланың бойында қандай қасиеттерге қарайсыздар? Қандай қабілеті болу керек? Ең бірінші ол қызығушылығы. Осындай механикаға, электроникаға деген өзі бір жаңа бір роботты құрастыра аламын деген бір қызығушылығы болса, логикасы жақсы дамыса,
сондай оқушыларды қабылдаймыз. Ал енді балаңыздың қызығушылық болу керек шығар, иә? Міндетті түрде. Айдар мен Асылбектен сұрағым келіп отыр. Алдағы уақытта осы робототехникаға байланысты қандай арман мақсаттарың бар? Қандай жоспар бар? Болашақ мамандық осы саламен байланысты ма таңдаған? Ең алдымен жоғарғы оқу орнына түскен кезде дауыстарыңызды шығарыңқырап қаттырақ сөйлесеңіздер, өтініш, тікелей эфирдеміз, көрерменге жетпей қалуы мүмкін. Ең алдымен жоғарғы оқу орнына түскен кезде бізде оқушылардың робоконына тағып, бізде студенттер арасында робокон бар. Соған әрине қатысқым келеді. Және бұл менің болашағым. Иә, келесі межем сондай дейсіз ғой, иә? Ал жалпы енді бұл робокон ол халықаралық франшиза ғой, солай емес пе? Ендеше халықаралық деңгейде бұл сайысты өткізуге қалай қарайсыздар, Сандуғаш ханым? Жаңа айтып өткенімдей, біз осы халықаралық деңгейде өтетін жарыстарға 2012 жылдан бері қатысып келеміз. Және студенттеріміз ерекше айтып өтетініміз, ол қатысушы 50 мемлекеттің арасында тұрақты түрде жыл сайын 12-15 орындарды алып келеді. Яғни бұл бізде жаңа жастардың әлеуетінің жоғарылығын көрсетеді. Әрине алдағы уақытта осы соңғы енді мүмкіндік болса, қолдау болса, біздің елде де әлемдік деңгейде робототехника чемпионаты өтетініне біз сенеміз. Біз тілектеспіз. Рахмет. Жақсы, талаптарыңа нұр жаусын. Келгендеріңізге көп рахмет. Қадірлі көрермендер, бүгін Таңшолпанда қонақта халықаралық ақпараттық технологиялық университеті коммерциялық дирекциясының бас маманы Сандуғаш Қалжанқызы, Ыбырай Алтынсарин атындағы Алматыдағы нөмірі 159-ші гимназияның информатика пәнінің мұғалімі Ағманет Асанқызы және осы мектептің оқушылары 11-ші Б сынып оқушысы Айдар Алмасұлы және 10-ші Ә сынып оқушысы Асылбек Әсетұлы. Алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен қауым, бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Актриса Ирина Муравьева 70 жаста. Бұл жайында толығырақ келесі бейнематериалда.